Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін қазақ ән өнерін өркендеткен әйгілі композитор Мыңжасар Маңғытаевтың туған күні. Қазақтың әнін биікке самғатқан Мыңжасар Маңғытаев бар өмірін өнерге арнап, сол жолда өшпестей із қалдырды. Оның 300-ден астам әндері, оркестрлік поэма сюиталары, кинофильмдер мен спектакльдерге жазған музыкалары сұлулықты сезімді жырға қосты. Мыңжасар Маңғытаев музыкасы бүкіл халықтық сүйіспеншілікке бөленіп, ән сүйер қауымның жүрегін жаулады. Ол саз әлеміне өзінің қолтаңбасын қалдырып кетті. Жай ғана әндер туғызып қойған жоқ, күрделі музыкалық шығармаларда жазды. Композитор, Қазақстанның халық әртісі Мыңжасар Маңғытаев 1937 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданы Маяқұм ауылында дүниеге келген. 1965 жылы Алматы мемлекеттік консерваториясының композиция факультетін әйгілі композитор Құдыс Қожамияровтың сыныбынан бітірген. Саз өнері майталманның Отырар операсы, Қозы мен Баян, Арман, Құлагер секілді симфониялық поэмалары, Шексіз махаббат ораториясы, Сақ құлан, Қаратау әуендері атты хорға арналған көптеген кең ауқымдағы шығармалармен қатар 300-ге жуық әні жарық көрді. Әкем әнші болған, ақын болған, сол ауылда аймақта белгілі болған адам. Мен алдымен 56 жылы Шымкенттегі индустриалдық техникумды бітірдім. Жақсы бітірдім. Пәтер беретін болды, жолдама берді. Бірақ соған қарамай бітіргеннен кейін мен Алматыға өнерді қуып кеттім әкемнің жолыменен. Алматыға келгеннен кейін Мыңжасар Маңғытаевтың кәсіби өнер жолындағы алғашқы қадамы 1956 жылы Абай атындағы опера және балет театрының жанынан ашылған хор студиясына оқуға түсуден басталады. Сол кездегі бұл оқу орнының басшысы, қазақ операсының негізін қалаушы халық әртісі Күләш Байсейітова жастарының өнерін ерекше бағалап қолдау көрсетеді. Ән салудың қыр-сырын үйрене жүріп, Мыңжасар Маңғытаев композиторлыққа айрықша көңіл бөліп, бірінші курсты бітіргенше бірнеше туындысын жарыққа шығарып үлгереді. Бұдан кейін ол болашағын осы өнермен сабақтастырғанды жөн санайды. Мысалы, енді көбінесе айтатын осы мен іздедім сен деген әнді жұрт жақсы көреді. Бір күні үйде отырсам, онда 8-ші микроайында тұрамыз, телефон шылдыр ете қалды, көтерсем Нұтфолла Шәкенов ағамыз екен. Ай, Мыңжасаржан, үй шаман ба деп жөн сұрағаннан кейін айтты, мен деді, көңілім өте жабырқау, өзім өлейін деп жүріп дейді, бір келіншекке ғашық болдым дейді осы санаторияда. Соны жаңағы іздедім сен деген сөз жазып қойдым, алғашқы махаббат жаздық қой, олдан тарап кет, сен осыған бір ән жаз, көгім дейді жаңағы. Содан телефонменен жазып алдым. Жылы 74 жасқа қараған шағында дүниеден өткен талантты композитор, халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Мыңжасар Маңғытаевтың ұлттық бояуы қанық музыкалық туындылары талай буынды тәрбиелей берері анық.